Жамбыл облысында Шу өзенінің бойына шұғыл түрде су торабын салу қажет. Мойынқұм ауданындағы мыңдаған гектар жайылым мен шабындық жерлер жойылып барады. Мәселе мынада. Жұрт өзен арнасын қолдан бөгеп, суды егінжайларына бұруға мәжбүр. Ал бұл тәсіл экожүйені бұзып, табиғатқа орасан зор залал келтіріп жатыр. Алайда мойынқұмдықтардың бұдан басқа амалы жоқ. Шу өзен олардың су алатын жалғыз тіршілік көзі. Шалғай аудандағы мәселенің өңірдегі тілшіміз Руслан Бақытбекұлы көріп қайтты. Біз қазір Шу өзенінің арнасында тұрмыз. Көріп тұрғандарыңыздай төменгі жағында мүлдем су жоқ. Себебі шаруаларды ағын сумен қамтамасыз ету үшін өзен 6 жерден байланады. Ал суды бұру үшін әр бөгетке кемінде 20 мың текше метрге дейін өзеннің табанына құм төгіледі. Бұл экологияға орасан зор зиян. Ал бұл жұмыстарға жылда кемінде 24 миллионнан 31 миллион теңгеге дейін қаражат бөлінеді. Ал суару маусымы аяқталған соң бұл бөгет суға ағып кетеді. Өзен табанымен көшкен мыңдаған текшеметр құм төменгі жақтағы шабындық пен жайылымдарды жойып барады. Қазірдің өзінде 10 мың гектардан астам жерді қайыр басып, кәдімгі шөлге айналған. Жергілікті әкімдік егін еккен шаруаларды ағын сумен қамтамасыз ету үшін мұндай қадамға амалсыз барып отырғандарын айтады. Су шықпаса аудандағы 5 мың гектардан астам алқап күйіп, онсыз да қуаңшылықтан қурап отырған диқаншылар шығынға ұшырайды. Біз мына дедовский методпен байлап отырмыз ғой, 21-ші ғасырда. Енді қараңыз, мұншама құмды біз мынаған салып ағыз жібереміз. Ар жағындағы жайылым жерлердің барлығын біз қазір бұзып жатырмыз. Барсаңыз шұңқыр деген керемет. Мына құмның бәрін жерден қазып алып жатырмыз ғой. Оның экологиялық жағы бар. Апаттың жағдайына алып келіп тұр. Енді бір 10 жылда Мойынқұмда шабындыққа бай Мойынқұм ауданы шабындыққа уже біз жарамаймыз. Жергілікті шаруалар мал азығын дайындау жылдан жылға қиындап бара жатқандығын айтады. Биыл шөптің де бағасы шарықтап кеткен. Егіс алқаптарын ұлғайтуға шаруаларда жерде мүмкіндік те бар. Алайда тұрақты судың болмауынан тәуекелге бармай отыр. Су болатын болса көбейтеміз ғой, суға кеп қорып тұрық қой. Су болатын болса 10 гектар, 20 гектар, 30 гектар, 100 гектарға дейін егуге болады. Бәрі суға кеп тіреледі ғой. Мына 3-4 күнде суғармаса болды жоқ, мынаның бәрі құлайды ғой, бұл сарғайып. Қазір бұл проблема өткір тұр. Шу өзенінің бойында екі жерден су реттегіш гидроқондырғы орнату қажет. Бұл бүтін бір аудан тіршілігін сақтап қалумен тең. Алайда бұған қыруар қаражат қажет. Бұл мәселені аудандық ауыл шаруашылығы саласының мамандары зерттеп көтерген. Қызылордада да осындай бөгеттер бар екен деп ояқтан сметасын алып келдік. Өзіміздің облыстан шыққан сенатор депутаттарды шақырдық ауданымызға. Олар келіп көрді. Сметаға 49 миллион ақша керек екен, бірақ сіздер осының жұмысына разрешение алыңыздар. Сметаға ақша қарастырамыз. Ертең разрешение болмаса жұмысына 49 миллион босқа суға кеткен, құмға сіңген судай болады ғой деп, бұл кісілер сондай бізге уәж айтып кетті. Құрылысқа рұқсатты экология министрлігі беруі тиіс көрінеді. Енді жұрт министрліктен арнайы жоба әзірлеп, мәселені шешуге көмек сұрап отыр. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, қорытынды жаңалықтар.